الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته құрметті жамағат, құрметті мұсылман бауырлар, біз бұған дейін өткенде имам Абу Ханифаның өзінің шәкірті Абу Юсуфке қалдырған өсиеттері туралы бастаған болатынбыз. Енді сол өсиеттерін ары қарай жалғастырамыз. Біз үшін бұның әрине пайдасы өте зор. Алла Тағала баршамызға баршамыздың ілімімізді арттырсын. Имам Абу Ханифа айтады шәкірті Абу Юсуфке: ولا تتخذ دارك في جوار السلطان. Яғни сен сұлтанның үйіне жақын жерден үй алма дейді. Өсиет айтып жатыр. Яғни оның ертен әр түрлі сөзге қалмау үшін өзінің ғалымдық қадір қасиетін жоймау үшін алдыңғы өсиеттердің жалғасы. Яғни Абу Юсуф айтады, сен сұлтанның үйінің жанынан үй алма дейді. Уәлә тәштәри әл-ғилмән әл-мардана. Ешқашан дейді, өзіңе көсе құлдар сатып алма дейді. Құлдың да көсесі болады екені. Сол көсе құл сатып алма дейді. Уәлә тузхир мин нафсика тақарруб илә сұлтани. Ойын қаррабака, тіпті сені сұлтан өзіне жақын тартса да, сен сұлтанға жақын екендігіңді сездірме дейді. Қараңыздар хикметін. Абу, мына кілем жыл сияқты мына адам. Абу Ханифа айтады, сен дейді, сұлтан сені өзіне жақын ұстаса да дейді, сен сұлтанға жақын екендігіңді сездірме дейді. فَإِنَّهُ تُرْفَعُ إِلَيْكَ الْخَوَائِجُ فَإِنْ قُمْتَ أَحَانَكَ وَإِنْ لَمْ تَقُنْ أَغَابَكَ. Неге дейді? Үйткені дейді, сен сұлтанға жақын болғаннан кейін адамдар саған қажетін айта бастайды дейді. Сен ол қажетті сұлтанға айта бастасаң дейді, ол сені жақтырмай бастайды дейді. Ал сен оны сұлтанға айтпайтын болсаң дейді, онда қалық сені айыптай бастайды. Яғни қадір қасиетін түсетті дейді. Сондықтан басында айтты ғой, сен жиі кіре берме деді, тек қажет үшін ғана кір деген. Расында солай, а? Солай ғана біреуге жақындап кетсең, адамдар саған жақындай бастайды да, нанаған шығу үшін. Енді сен оған айта бермейсің. Айтсаң, ол сені жақтырмай қалады. Енді халықтың ұсынысын айтпасаң, бұған өткенді айтып ем, қойшы соны. Одан кейін сенің оның уағызың да, оған айтқан қадисің де, фәтуаң да мәнісі болмайды. Енді бұл, біз ғалым болмасақ та Абу Юсуф пен Абу Ханифа құсап, әр түрлі жағдайда, мысалы, біреуіңіз біреуге жақын болуыңыздың, сол кез ертен жақындығыңызды білсе, ағайын бірдеңесін шешкісі келуі мүмкін. Сондықтан тіпті сізді бір басшыдан өзіне жақын тартса да, сен оған жақындығыңды сездірме. Адамдарға, үйткен сен екі ортада қап қоясың. А біз өзіміз мақтанып айтып қоямыз ғой. Сосын ағайын естейді, мына кісінің таниды екен, жақсы осыған бір шаруаны айтайш, жеткізсін дейді. Немесе досың келеді, немесе кластасың келеді. Сондықтан ол бір мақтанатын нәрсе емес, ол абырой емес. Соны айтып атыр Абу Ханифа. О кісі көрген, білген. Сондықтан басында айттым ғой, бұл Абу Ханифаның караматы негізі. Неге Абу Юсуфке бұл өсиетті айтып отыр, сұлтанға кіруді дейді? Өйткені расында да ол Абу Юсуф сұлтанмен жұмыс істеген адам. Харун Рашидтің кезінде. Жаңылыспасам. Уа иза аулака сұлтану амалан ла яслаху лака фала тақбал залика минху. Егер сұлтан сенің жағдайыңа, сенің абыройыңа
тура келмейтін бір істі жүктесе, міндеттесе дейді, оны қабыл етпе дейді. Қабыл етпе дейді. Мысалы, имекен, имам адам, оның біз не істеп, не қоятынын біз білеміз. Мешітте жамағатқа насихат айтып, халықты жақсылыққа бастайды. Сөйтіп оған сұлтан айтса жаңағы, казиноға барып келесің бе десе, болмайды ғой ол. Түсіндің сол сияқты айтады. Сенің жағдайыңа, яғни ол, сен бір артықсың, сен сондықтан ол саған жараспайды деген маған емес. Сенің істеп тұрған ісіңе, сенің қызметіңе келмейтін нәрсе. Мысалы айтса, сен барып мына мен жерде бір казино бар, қапшағайға барып біреуді шақырып келді десе, сен сосын сақалың сапсиып, басыңда тақия казиноға барып тұрсаң, бәленшеге кеймін, сізді бәленше шақырып атыр деп болмайды ғой. Сондықтан айтады, сенің дейді жағдайыңа келмейтін істі жүктесе дейді. Егер жаңа сұлтан келіп айтса, имеке мына жерді ақтау керек, қана өзіңіз бастап ақты десе, оны ақтай бересің ғой. Ол сенің бір неңе зияны тимейтін нәрсе. Кеңіз мына жерде бір машина қыш кеп тұр, түсіріп тастаңыз десе, жақсы түсіріп таста. Имам екем деп тұрма сен. Болмаса жаңа мен ғалым екенмін деп. Тұрмау керек адам. Ал бірақ сенің жағдайыңа келмейтін іс болса дейді, оны қабілетте. Илля бағда ән тағлама әннау иннама ла юаллика зәка илля ли илмика. Яғни, тек сен оны білгендігін, сен оған жаңа сенің қолыңнан келет, сен осыны атқараласың деген нәрсені білмейінше дейді, оның жаңа ғамалын қабылдап қалма дейді. Мысал бәленшеге барып келдеді. Неге жіберіп атыр? Значит, бір барса осы кісі барады, осы кісі ғана шеше алады деп сені жіберген болса, онда қабілет дейді ол үшін. А оған дейін дейді, сен шауып кетпе дейді. Уәлә тәтәкәлләм бәйнә ядәйіл әммә иллә бимә тусәлу әнху. Сондықтан көпшіліктің алдында көпшіліктің сұраған нәрсесіне ғана жауап қат дейді. Жаңа көпшіліктің алдында оңды солды сөйлей берме дейді. Илля бима тусәлу әнху. Сені сұрап тұрған нәрсесін ғана айт дейді. Уа ияка, сондан айтып отыр ғой жаңа енді. Көпшіліктің алдында көп нәрсені қозғай берме дейді. Түсінбей қалуы мүмкін. Сондықтан жаңағы олардың сұраған нәрсесіне жауап бер дейді. Уа ияка, сақ бол. Уал калама фил аммати ват туджар илля бима ярджуға илял ғилм. Яғни, сен саудагерлермен қара халықтың алдында ілімге қатысты болған нәрсені айт дейді. Кайла юқифа аля хуббика ва рағбатика фил мәлі. Егер сен ол жерде тұрып, осы жаңыз, анау, қазір анау қойдың бағасы қанша болып отыр? Болмаса үйдің бағасы түсті ме екен? Жер қалай болып отыр ма? Қаскелең жерде деп әңгіме қозғайтын болсаң дейді. Сенің сол нәрсеге қызығып тұрғандығыңды халық сезіп қояды дейді. Сондықтан сен қара халықтың алдына, саудагерлердің алдына келгенде сауданы қозғама дейді. Жоқ, енді ол да пенде ғой, енді оған да жер керек оған. Бірақ енді ол сізден уағыз насихат тыңдаймын деп келіп тұрған кезде, фәтуа сұрайын деп келіп тұрған кезде сіз айтсаңыз, аға жер қанша болды, қаскелеңде десем, айтамын, мына кісі жынды ма дейсің? Мен бұдан бір сабақ алам ба деп келсем, мына кісі деп жаңағы адам. Негізі ол айып емес қой, ол айып емес. Просто тек адамдар солай ойлап қалады дейді. Хуббика ва рұғбатика фил мына кісінің жаңағы малға де дүниеге деген дүние табуға деген қызығушылығы бар екен ғой деген нәрсеңді сезіп қалмау үшін дейді жаңағы жалпыға бұндай нәрсені қозғай берме дейді одан сақ бол дейді фа иннахум юсиуна занна бик сөйтіп олар сен туралы жаман ойлай бастайды дейді мынау қандай адам мынауың жаңағы бір жер іздеп жүрген біреу ғой мынаған жер керек болып жүрген біреу ғой енді біреу болмаса біреу ойлайды дейді да сонда оған жеткізіп қоймау керек
Яғни бұл жерде негізінде ол адамның жаман ойға түсіп қалуын алдын алу керек. Сонтан анау риуаятта келеді ғой жаңағы. Базардан өтіп бара жатса Абу Ханифа рахимахулла. Бір адам құлағы шалқап, ойбай мынау Абу Ханифа деген білмеген ғой аналар Абу Ханифа екен. Әңгімен жіберіп тұр дейді. Абу Ханифа деген кісі бар екен, таң намазын дәретімен, құптанның дәретімен таң намазын оқиды екен депті де. Сонда әлгіні айтып тұрған адамды өтірікші қылғым келмеді деген. Имам Науаидің біреу бөркін алып қашқан ғой. Сөйтсе имам Науаи шоңынан қуып келе жатыр дейді. Ей, бөркімді бердім, алдым деп айтшы дейді екен. Сонда ана бейшара күнәға батып қалмасын деп ананың жағдайын ойлап келе жатқан. Сондықтан да сен жаңағы бір дүниелік әңгімені қозғап қалып, соны тыңдаған қара халық саудагерлер сен туралы бір жаман ойлап, сен ананың сондай бір ой ойлауға түсуіне себепкер болып қалма деп атыр Абу Ханифа. Ол дүниені айтпа деп атқан жоқ. Ол кісі өзі бай болған адам ғой, саудагер болған адам. Ол кісі өзі жаңа шәкірттерге ақша беріп оқытқан адам да, ақша алмаған, ақша беріп оқытқан. Сондықтан Абу Ханифа мына азан айтқанға, сабақ бергенге ақша алуға болмайды деген ол кісі. Кейін заман өзгергеннен кейін фатуалары имам Абу Ханифаның шәкірттері фатуаны өзгертті. وَيَعْتَقِدُونَ مَيْلَكَ إِلَى أَخْذِ الرِّشْوَةِ مِنْهُمْ. Тіпті ойлап қалады дейді олар. إِلَى أَخْذِ الرِّشْوَةِ. Олардан жаңағы бір шай пұлға бір ақшада сұрап тұр мекен деп ойлап қалуда мүмкін дейді. Яғни олар ыңғайсыз жағдайға қалды. Мысалы, мен кеп айтсам қазір, қалай өзінің неде қаскелеңде жердің бағасын түсетіні уақыты бар ма дедім бе? Доллар көтеріліп келе жатыр ғой деп мысалы. Сөйтсем, біреу болмаса біреу ыңғайсыздану мүмкін, ана кісі жерізден қалай көмектессе екен деп адам ыңғайсыз қалуы мүмкін. Ол Абу Ханифа соны ойлап отыр. Ол жалғыз Абу Ханифен Абу Юсуф емес. Сізді ертең жаңа ағайын туыстың алдына барғанда, дос жаранның алдына барғанда, ол әр нәрсенің байыбына қадағалап отырып, бақылап отыру керексіз. Ол қазір өзі сөз аңдыған заман ғой қазір өзі. Сондықтан жаңағы тіке бетің айтпаса намек айтып тұрады ғой адамдар. Сондықтан ондай ыңғайсыз халге қалдырмауымыз керек адам. Міне Абу Ханифаның өзінің шәкірті Абу Юсуфке айтып атқан өсиеті. Оны көп жасаймыз, негізінде намек деген нәрсе. Жаңа түк білмегенсіп қойып, жіберіп қойып тұра бересің өзіңше. Ол да түсініп тұрады сені жаңа. Оны істемеу керек, ыңғайсыз халге қалдырасыз. Біреу саған бірдеңені әкеп көрсетіп атса, мына осылай болды десе, негізі осындай ашу керек еді бізге де деп қоясың да жаңа. Сосын ана өзі ыңғайсызданып қалады да, мен ыңғайсызданып қалдым ғой деп, жарайды жарайды жаңағы деп, қарастыра жүрек үйтейік деп, сен ыңғайсыз халге қалдырасың. А біз ондай адамды ыңғайсыз халге қалдырмауымыз керек иншалла. Уәлә татхак уәлә тәтәбәссәм бәйнә йәдәйл әммә. Енді оны біз айтады да, көпшіліктің алдында күлме дейді. Және жымиғандығыңды сездірме дейді. Онда хикметі бар. Жаңағы бір прикол айтып отырсаң да бір жеге бар. Яғни ол жерде әдеп жоғалады. Сосын сенмен қалжыңдаса бастайды адамдар. Сен күлгеннен кейін, сен жымиғаннан кейін адамдар не істейді? Сенің өзіңе қалжыңдасып молдеке деп жаңағы. Осы қаншаластар Құдай тамаққа барғанда деп қалжыңдай бастайды. А серьезный болып отсаң үндемейді. Дұрыс қой? Ақиқатты айтайық. А бүйтіп жылы сөйлеп, жай-жай бүйте бастасаң, ана жерден шыға бастайды. Осы молдекелердің айлығы қанша осы? Айлық алмайды дейді, солардың мінген машиналар осындай деп әңгіме айта бастайды сол. Ал серьезный отырсаң, әдеп сақтап отырады. Ол жалпы емес жаңағы біздің өмірлік ұстанымымыз солай болу керек. Ұстанымымыз солай болу керек. Ол жаңадай бір серьезно болды ма пайғамбарымызға? Ол жымию, ол садақа деген. Бірақ қай жерде жымию керексің?
үйде де со ғой, кішкене бүйтіп жымиып жұмсара бастасаң, бір кісілер бар, басқа шығып алады. Өзің білмей қаласың бір уақытта. Сондықтан біз ана қазақ айтады ғой, қалауын білсең қар жанады. Сол нәрсені біз білуіміз керек, қай жерде қалай отырып тұру, қалай қою, соны ескеріп жүрсек, иншалла біз туралы адамдар жаман ойламайды сонда. Біз туралы адамдар жаман ойламайды. Анау қазақта бір не бар ғой жаңағы, бәленшенің бірдеңесі көрінбейді, молданың дорбарқалағаны білініп қояды дейді ғой жаңағы. Сол қазір мынау бір как будто бір ішкін бір қателік жібермей жатқан сияқты, мына намазхандардың қателігі көрініп қабатыр да. Анау бүйтеді, анау біреу үйленіпті да, үш рет талақ-талақ деп айтып жібере сапты дейді. Бір как будто бір қоғамда ажырасу болмай жатқан сияқты да бір. Одан сорақысы болады ғой, бірақ ол көрінбейді да. Діндардың жаңағы, сондықтан біз өте ықтиятты болуымыз керек. Мына намазхандарға айтып жүрейік, әй, сенің артыңда дін тұр. Қазір сен бір нәрсе істесең, мына бәріміз қара бет боламыз, қой бауырым, деп мына отырыстарда жүрген жерімізде ақыл айтып жүруіміз керек. Ағаттық жасама, асығыстық жасама. Сен өзіңді ойламасаң да, мына біздерді ойлашы. Бір намазханның қателігі мына бәрімізге тиеді. Бөлек емес біз. Ол жөнде де қазақта жазса, бір құмалақ не дейді? Бәрін бабаларымыз бізге айтып, түсіндіріп, жеткізіп кеткенді. Енді сондай құмалақтар бар араларымызда. Соның іс әрекеті исламофобияға апарып атыр кейбір адамдарды. Біз ескертуіміз керек, ай айналайын, қойшы сен. Сен намаз оқитын адамсың. Сенің мына тірлігің дұрыс болмайды. Сенің өзіңмен қалса, менің шаруам жоқ. Айналайын, сен себептің қанша мешіт бар, қанша жамағат бар, бәріне сөз келеді. Ол ел ажырасып жатқан жоқ емес, ажырасып жатты ғой, Құдай сақтасын. Бірақ сол намазханның бір ажырасқаны көрініп қапты да. Сондықтан кейбір уақыттар болады, сабыр ету керек. Осы Абу Юсуфтың жары шайпа мінез болған дейді. Сонда бұл кісі дәрістен жұмыс қып іліміз деп келгенде жаңағы табаққа жаңағы оқу құралдарын салып береді дейді мешіт деп. Сен тауып келгенің осы ғой деп дегендей қып бүйтіп, сен үйіңе барып тұрсаң жаңа мына кітаптарыңды бүйтіп салып беріп тұрса келіншегіңе тамақ іш деп. Ужин болды деп, ужин әкел дейсің ғой, үйге кіріп кешкі ас бар ма дейсің. Ә, бар дейді. Сөйтіп дастарханға қойып бүйтіп сап беріп тұрса, мынаның ішіне ручкаларды қыстырып ма десе. Жақсы ма? Сонда шәкірттер айтқан, мынаны жіберейік, басқа біреу алып берейік деген. Айтқан, оны жіберсем, ол ертең басқа біреуді шаршатады, ол мен үйренгем жүре берейін деп айтады деген. Біз сондай болайық. Біз әлгіні түзе алмай жүріп, еще біреуді ойлап жүресің ғой. Біреуін қатыра алмай жатып. Көрдің ба, сонда қараш, өз соқа басы емес, біреуді ойлап тұрған олар. Қайтем деген жүре берсін, нелерің бар? Бұл қазір мен жіберсем басқа қашады, басқаның мазасын алады, одан жүре береді. Міне кәнекей, сол кезде олар көтерілді, сол кезде олар дамыды, ғылым да өсті сол кезде. Не бір ғалымдар шықты. Қазірше бірдеңе ұнамай қалса, ойбай талақ. Анау Мысырда бір ғалым бар енді, ол деген үлкен ғалым 20-шы ғасыр. Сол кісі жаңағы үйінде кісі сөйлейді екен жаңағы. Сонда айтатын, осы сенің мен бір тілің таппадым. Халық оны бүкіл барымен қарсы алып, ол кісі осындай жерге барады дегенде таң намазынан уже мешітке, жұмаға, өшіретке жинала бастайды адамды. Сосын айтты, мені халқым қалай құрметтейді, сен бір құрметтемей қойдың ғой, сенің бір неңді шыға алмай қойдық қой, халық қалай құрметтейін сен көрсін, жә көрсет деген. Жұма қалып барған, енді ол әйелдер жақта болады, өзі мін жақта. Жұма бүгін шейх келгеннің мінбарға шығып уағыз айтқызған. Жұма біткен халық қоршап алған, сөйтіп ақыры құтылып шығып келе жатса, жаңағы айлететіп, ой ұялғанымдай деп айтады дейді. Бір өзің айғайладың ғой мінбарға шығып ап, елдің бәрі тып тыныш отырса деп айтады дейді жаңа. Қой деген ғой. Ол енді уағыз айтқан ғой. Қатты ұялғанымдай деп айтады дейді. Соны айтқан ғой, бұларға дауа жоқ деген ғой. Сондықтан ол Алла тағала Лут пайғамбарды да әйелімен сынады.
Нух пайғамбарды да баласы мен сынады әйелмен. Әйелдері кәпір болған. Бірақ жасады олар. А біз бір күн әбетін дайындай болмыз, бір күн көйлегің өтектелмей қалса, ұят ол, ұят бізге. Бір өзің бір барып, барып тұрған бір тақуа секілдісің де бір діндар. Бәрін тындырып тастаған жаға. Тындырған түгің жоқ, ишанадан тақуалық талап етесің. Алла жеңілдік берсін. Алла қуат, сондықтан әр нәрсенің өз орны бар, сондықтан көпшіліктің алдында күліп жаңағы езу тартпа дейді. Яғни қадырың түседі. Соң келесі жол кегенде серьезіне отысам түсінесіздер ғой. Мына кісіге не болған деп қалмаңыздар, әдеп сақтап отыр екен ғой деп қойыңыздар. Я мысалы қазір мына жерге муфти келіп жымиып қалжыңдай бастасын, мойнына шығып аласың ғой. Сол сияқты нәрсе ғой. Сондықтан әр нәрсенің өз шегі бар, өз ортасы бар. Сондықтан Абу Ханифалар да ол хандарды, сұлтан патшаларды құрметтеген, өз орнын білген. Уәлә туксир әл-хуруджа иләл әсуақ. Базарға көп барма дейді. Уәлә тәтәк тукәллим әл-мұрахиқин. Яғни жаңағы кішкентайлармен сөйлеспе дейді. Фа иннахум фитнатун дейді. Үйткені себебі олар фитна дейді. Уәлә бәсә ән тукәллим әл-атфала. Анау жаңағы кішкентайлардың жүгірмектерді айтып отырмын, жеткен жүгірмектер жаңа бір жаңадай бұзақылар ғой, олармен сөйлеспе дейді. Уәлә бәсә ән тукәллим әл-атфала. Ал балалармен сөйлесудің ол айыбы жоқ. Балам қалайсың, қанша жаттадың деген секілді. Уатам саха руусан, және олардың басынан сипағанда тұрған іштеңе жоқ дейді. Ал енді жаңағыдай бір жаңағыдай бұзықтармен сөйлеспе дейді. Өйткені ол жерде фитна бар. Яғни ескерту жасап жатыр. Уәлә тәмши фил ғақирату тарих мағал мәшайхи. Жолдың ортасында көпшілікпен үлкендермен бірге жүрме дейді. Фа иннака ин қаддамтахум из дара залика би ғилмика, ва ин аххартум из дара бика мин хайсу иннаху асанну минк. Ал енді себ неге дейді, оның хикметін айтады. Сен дейді үлкен ақсақалдармен жолдың ортасында қатар жүрме дейді. Бірге дейді қатар деген. Егер сен озып кетсең дейді, мынау ақсақалдарға құрмет көрсетпей жатыр ғой деп ойлайды дейді. Егер қалып кетсең дейді, ілімді қорлайсың дейді. Одан да жеке жүр. Екі нәрсеге де түсіп қалмау үшін. Немесе жаңағы адамдарға сөз келмеу үшін. Қалай мынау ғалымды артқа тастап өздерің алдында келе жатсыңдар деген секілді, әлгі адамдарды да сөзге қалдырмау үшін дейді. Одан да мүмкін болғанша онда жеке жүр дейді. Көпшілікпен солай жүрме дейді. Негізгі істің мәнісі сол. Зиян, зияндықтан сақтану. Әйтпесе ол жаңағы қатар жүріп әңгіме дүкен құрғанда онда іштеңе жоқ. Тек егер сен алдың шығып кетсең, онда сен үлкендерге құрметің болмайды. Ал енді олар қалып қойсаң, онда жаңағы іліміңнің қадірі болмайды. Әлгі адамдардың ілімді құрметтемеуіне себепкер боласың. Сондықтан жалғыз жүр. Фа инна набия саллаллаху алейхи вассалам қала: мән ләм ярхам сағирана уәлем юаққир кәбирана фәләйсә миннә.
кішімізге мейірімді көрсетпеген, үлкендерімізге құрмет көрсетпеген бізден емес деген. Сен осы нәрсеге түсіп қаласың. Сондықтан қосылмаған дұрыс. Сондықтан мына жақ есіктен шығып кететініміз соға бізден. Мен жеге барсаң, қазір біреу алдын шығып баса, біреу кейін шығып баса деген сияқты ғой. Әрине ол қалжың. Уәлә тәғуд әләл қауағират тариқ. Жолдың ортасына отырма дейді. Жолға отырмауымыз керек асылында. Анау жолдың бойында тұрғанда да сақ болуымыз керек. Жалғыз Абу Юсупқа емес, бәрімізге қатысты бұл. Ол қазір техникаға сенім жоға. Мүмкін қағып кетеді. Адамдар жолдан өтуді де білмейді қазір. Байқамасаң болмайды. Фаиза дағака залика фағуд фил мәсджид. Егер сен сондай отырғың кеп бара жатса дейді, онда мешітке келіп отыр дейді. Яғни аялдамаға барып отыр. Болмаса жолдан аулақ жерге барып отыру керек. Білмейсің қолға, тормыз ұстамай қалды да тежегісі шығып кетті, басып қағып қағып жаңа. Ақырында өліп қаласың да жаңағы анаң бейшараның сотталуына себепкер боласың. Ол қағам деген жоқ, бейшара машинасын тоқтатамай қалды, тежегісі ағытылып кетіп. Болмаса кейде жүгіріп өтеміз дейміз. Анаң жазығы жоқ, байқамай қалады адам. Енді ол әдейлеп кеп соқпаса, адам соғам деп ойламайды ғой негізінде. Бишара сенің себепті ана бишара ертең сотталады деп кетеді. Қанша баласы шиттей балалары жетім қалады. Күнін көре алмай қалады. Сен құр кеткен жоқсың. Қанша адамға обалдық жасап кетесің. Сондықтан мұсылман адам ықтиятты болады. Байқап жүрейік. Сақтықпен жүрейік. Оқыппен жүруіміз керек. Біреулер отыр екен деп отыра кетпеуіміз керек. Өйткені біз өзімізден бұрын біреуге зияндығымыз жетпеу керек. Мен соны ойлауымыз керек. О, Абу Ханифа рахимахуллан айтып атқанда сол Абу Юсупқа шәкіртіне отырма жолға дейді. Уәлә тәкул фил асуақ уәл мәсәджид. Мешітте және көшеде базарда ешқашан тамақ жеме дейді. Сонда мына тіпті хадис мамандары көшеде тамақ жеп тұрған адамнан хадис алмай кеткен. Ол әдепсіздік деп санаған. Көшеде тамақ жеп тұрған адамнан хадис алмай кеткен. Абу Ханифа айтып отыр, сен базарда, мешіттерде, базарларда тамақ жеме дейді. Енді анау имам шақырып жатса, ол басқа нәрсе жей береміз, ә? Плопты мінәме пісіріп шақырып жатса, оны жей береміз енді ол. Уәлә ташрап минас сақаят. Уәлә мин айди Әссаққаин. Яғни шүмектен су ішпе дейді. Ана бір кейбір жерде бүйтіп трубадан шлангіден ағып тұрады ғой. Ішпеу керек одан. Ана бүйтіп патрубкадан бүйтіп ағып тұрады ғой бүйтіп. Соны жаңа бүйтіп. Немесе содан су ішпе дейді Абу Ханифа. Әдепсіздік. Сосын жаңағы су таситындардың да қолынан су ішпе дейді. Ана су таспаса береді су, ол да әдепсіздік болып есептелінеді. Анау енді су тасын апарып, қойып, жайғасқаннан кейін құйып ішсең, ол басқа бір нәрсе. Тоқтай тұр, тоқтай тұр, ағызып алайын деп атпайсың ғой сен. Міне қандай тәрбие беріп жатыр бізге. Уәлә тәғуд әләл қауанит. Дүңгіршектерде отырушы болма дейді. Қауаниттерде отырмау керек жаңа. Киоскінің жанында ғой, былайша айтқанда, біздің тілмен айтқанда. Адам ойлап қалған ғой, бірдеңе дәметіп отырма деп. Ыңғайсыздануы мүмкін. Қазір мысалы қаскелең оразалы имамды біледі. Ақ шапанын киіп, сәлдесін киіп бір киоскінің жанына барып отырса адам ыңғайсызданады ғой. Мына кісі неге отыр деп жаңа. Не болды екен деген секілді. Соған айтып отыр Абу Ханифа. Ол бәрімізге де қатысты. Кейде бір жаңа шыққан кезде бір үйдің жанында ана ауылда біреулер қарағайлап қараңдап тұрса, нағып тұрсын дейсің ғой жаңа. Сразу күдік көйдеді, басқа біреумен кім деген. Сонда ондай жерлерге біз күдік туғызбауымыз керек адамдарға. Уәлә тәлбәс әддибәжә.
жібектен тігілген киім киме дейді. Уәл хулия, әшекей бұйымдар тақпа дейді. Сонтан анау бізде сақина тағу Абу Ханифа масқабында, имам Абу Ханифаның көшқасында сұлтан мен ғұлам ғалым ғана тағады. Мынау қолға сақина тағамыз ғой. Оны жаңағы қалғандарына мақрух есептейді Абу Ханифа. Уа анвағыл ибрисим, ойулы, яғни қызылды жасылды цветной дейікші, цветной киім киюден аулақ болды, көзін жауын алады. Фа инна зәлікә юфти илер руғуна дейді. Яғни бұл дейді, бұндай нәрседі жеңілтектікті білдіреді дейді. Бұл жеңілтектікті білдіреді дейді. Яғни көзді жауын алатын жылтыр-мылтыр жаңағыдай. Ондай болмау керек, яғни қарапайым болу керек. Уа алейка би тақвалла, әр қашан тақвалықтан айырылма дейді. Ей Әбу Юсуф, әр қашан тақвалықтан. Уа адаил амана, еш қашан аманатқа қиянат жасама дейді. Еш қашан аманатқа қиянат жасама дейді. وَالنَّصِيحَةِ لِجَمِيعِ الْخَاصَّةِ وَالْعَامَّةِ, жалпы қалың көпшілікке немесе жеке тұлға болсын, насихат айтудан тайынба дейді. Бәрімізге қатысты. Қолымыздан келгенше отырыстарда, үйде, ағайын туыс, той домалақта насихат айтып қалуымыз керек. Құрметті қалайық, ағайын туыс. وَلَا تُكْثِرْ مُغَاشَرَتُكُمْ إِلَّا بَعْدَ أَنْ يُغَاشِرُوكَ, адамдар сенмен тығыз байланысқысы келген жағдай болмаса дейді, сен олардың дейді іш бауырына кіріп қарым-қатынасқа түсуге әрекеттенбе дейді. Ыңғайсыз болады. Біреуге жалпақтай түссең ойлап қалады, мына кісі бірдеңе дәметіп тұр екен деп қалмасын дейді. Сондықтан адамдар өзі жалпақтап іш бауырына кіріп араласып жатса, онда онымен аралас дейді. Әйтпесе аулақ болғаның жақсы дейді. Түсінбей қалуы мүмкін. Өз ақиқатында солай. Кейбір адамдарға ассалаумалейкум көптен болады, бір есіңе түседі. Сөйтіп жаңа WhatsApp-тан тауып аласында, ассалаумалейкум аға, қалыңыз қалай? Қалайсыз, үйіш балашағыңыз аман ба десе, Аллаға шүкір аман есен, ұстаз бұйырыңыз дейді. Өзің ыңғайсызданып қаласың. Сондан әр нәрсенің өз бір тетігі бар дейді. وَقَابِلْ مُغَاشَرَتَهُمْ بِذِكْرِ الْمَسَيْلِ, адамдардың сенмен қатынас жасағысы келсе дейді, келсін, оларды дейді мәселе айтумен дейді қабыл ет дейді. Яғни басқа әңгіме емес, мәселемен зікір ет дейді. بذكر المسائل وقابل ما غش, сен адамдардың сенмен қарым-қатынас жасағысы келген дейді, қабылда дейді. Мысалы, ұстаз сізбен хабарласып тұрсам бола ма? Сізбен араласып тұрсам, әрине болады дейді. Сол нәрсені дейді, بذكر المسائل, мәселені қозғаумен баста дейді. Яғни арада әр өтіп кетпей белгілі бір шеңберде болу үшін. Дереу адам түсінеді, бұл кісінің алдында демек бір мәселемен кіру керек екен ғой деп түсіну керек. Ал мысалы егер жаңағыдай болмаса, біраздан кейін қарасаң, жаңа отыр алдыңа келген адаммен прикол ұстап анекдот айтып отырсаң болмайды ғой. Фа иннаху ин кана мин ахлихи иштағала билім, ал егер ол дейді ілім иесінен болса дейді, онда іліммен айналысып кетеді дейді. Дәріске келе бастайды. Неге келе бастайды? Уа ин лам якун мин ахлихи ахаббака, ал енді жеңеді жаңын, тіпті ол ілім ал иелерінен болмаса дейді, онда ол сені жақсы көреді дейді. Екі жағдайды. Бірден іліммен баста дейді. Егер ілімді сүйген адам болса, ілім алып кетеді дейді. Ал ілімнен алшақ адам болса дейді, онда ол сені жақсы көрумен шектеледі дейді. Уа ияка ан тукаллимал аммата би амри дин фил калам, ақида сенімге қатысты терең мәселелер жөнінде көпшіліктің алдында айтпа дейді. فَإِنَّهُمْ قَوْمٌ يُقَلِّدُونَكَ فَيَشْتَغِلُونَ بِذَلِكَ,
Негізінде олар саған еретін адамдар. Еретін. Ал егер сен ол мәселені қорғайтын болсаң, осы ұстаз айтып атырау деп, олар да соған кірісіп кетеді дейді. Түсіндіңіздер ме? Сондықтан ол мәселеде біз ықтиятты болуымыз керек. Жаңағы дастарханда отырғанда, әлі діннің оның ішінде ақидадағы кейбір мәселелерден аулақ болған адамдарда біз анау ең бірінші келіп, соң жаңағы енді имам айтты, апаларды жинап қой, мен қайдан білейін? Құраққа Рамазанда 2008 жыл Рамазанда апаларды жинап қойыпты. Максилеге сабақ ақида түсіндірді. Сосын мен кірдім бе айтқан ба жаңа, бахабистер Құдайды аспанда дейді деп. Сөйтсе апалар, ойбай енді Құдай аспанда болмағанда қайда болады дейді. Енді аналармен сөйлесіп көр. Енді опыт жоқ ол кезде. Тәжірибе жоқ. Мен қайдан мен енді түсіндірейін бұларға ақида деп. Соң бірден жаңа содан кейін барып түсіндім, олай бірден шынымен де қарапайым халық қайтшы, мына бахабистерді қажып, ол бахабистер Құдайды аспанда деп айтады десе, сонда біз не деуіміз керек дейді. Демек, ол жағын емес, басқа жағынан біз оларға түсіндіруіміз керек. سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا متقبلا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا رب الله تعالى ішіп отырған астарымыздың халалдан болуын нәсіп ет, Аллахым. Я Раббым Алла Тағала, еліміз тыныш, жұртымыз тыныш болуды, Аллахым, өзің нәсіп ет. Елімізге, жерімізге амандық бер, Аллахым. Я Раббым, діндіге, жәрдем бергендеге қамқор болғандарға өзің қамқор бол, Аллахым. Я Раббым Алла Тағала, дінге қарсы шыққандарға, я Аллахым, дінге қарсыларға, я Аллахым, өзің құдіретің жетеді, хидаятыңды бер. Раббана атина фид-дунья хасана ва фил-ахирати хасана ва қина азабан-нар бирахматик. Аллах. Алла разы болсын сіздерге.